Өткен тәулікте 137 адамнан коронавирус анықталды. Індеттің көршу деңгейі сәл бәсеңдесе де жан сақтау бөліміне түсіп жатқан тұрғындар бар. Қаладағы жағдай және аудандардағы ахуал бүгінгі баспасөз мәслихатында айтылды. Соңғы тәулік ішінде 137 жағдай тіркелген. Барлығы пандемия басталғанын бері 32130 жағдай. Бүгінгі күні 29605 науқас жазылды. Қазір кезде инфекциялық стационарларда 658 адам ем алуда, қала бойынша 520, аудандар бойынша 138. Соңғы тәулік ішінде 137 жағдай тіркелген. Барлығы пандемия басталғанын бері 32130 жағдай. Бүгінгі күні 29605 науқас жазылды. Қазір кезде инфекциялық стационарларда 658 адам ем алуда, қала бойынша 520, аудандар бойынша 138. Жүкті әйелдер бойынша 95 әйел бақылауда, 33 әйел бізде стационарлық емде. Бесеуінің жағдайы ауыр. Індет мектептерді де айналып өтпеді. Қазіргі уақытта 339 класс карантинге жабылған. Дәрігерлер тынымсыз жұмыс істеп жатыр. Мониторингтік топтар да белсенді. Көпшілік бас қосатын жиындар ұйымдастырған үшін айыппұл арқалағандар көп. 871 айыппұл салынды, 87 миллионнан астам теңгеге. Өткен бір апта ішінде індеттен 15 адам қайтыс болған. Мамандар сақтық шараларын сақтауға шақырады. Саулық сақтықта екенін ұмытпаңыз. Нұрбол Жауынбаев, Руслан Елдаев, Ақтөбе телеарнасы.